Армағайын аптабасы сәтті басталсын. Эфирде экономика жаңалықтары. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев Қазақстан-Грузия сауда-экономикалық ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссияның 11-ші отырысын қорытындылады. Ведомство басшысы хабарлағандай, отырыс барысында тараптар Транскаспий халықаралық көлік бағдарын дамыту перспективаларын қарастырды. Өскенбаев бұл бағытта қазақстандық экспорттың ұлғаятынын, оның ішінде Қытайдан транзиттің көлемі ұлғая беретінін, осы орайда Грузия аумағы арқылы транзиттің ыңғайлығын сақтай отырып ынтымақтастықты одан әрі дамыту керектігін атап өтті. Транскаспий бағыты Грузия экспортының саудасын одан әрі кеңейтуге катализатор болады. Каспий теңізінде қолайлы бәсекеге қабілетті тарифті белгілеуге ықпал ететін 4 паром салуды жоспарлап отырмыз. Қайырбек Өскенбаев, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі. 31 наурызда Грузия, Әзербайжан, Түркия және Қазақстан Транскаспий халықаралық көлік дәлізін дамыту туралы 4 шақты мәлімдемеге қол қойды. Қазақстандық компаниялар металлургия, мұнай, химия, тамақ және машина жасау, сондай-ақ фармацевтика сынды бірқатар салада өңделген тауарлар экспортын арттыруға дайын. Жалпы экспорттық әлеует 170 миллион долларға бағаланып отыр. Сондай-ақ отырыс барысында тараптар автомобиль көлігімен жүк тасымалдау үшін 2022 жылға рұқсат бланкілерін және 2023 жылға алдын ала квота алмастыруды белгіледі. Сонымен қатар қазақстандық тарап грузиялық авиакомпанияларға Қазақстанға тұрақты рейс ұшыруды ұсынды. Бүгінгі таңда отандық Air Astana, Fly Arslan және Skat авиакомпаниялары Грузияға тұрақты түрде 19 рейс орындайды. Қазақстан мен Грузия үкіметаралық комиссиясының 11-ші отырысы екі ел арасындағы дипломатиялық қатынастың орнағанына 30 жыл толуына орай өткізілді. Қазақ-қырғыз арасындағы сауда-экономикалық байланыс беки түспек. Қос елдің бизнесмендері бірлескен кәсіп жүргізудің тиімді тұстарын анықтап, Бішкекте өткен экономикалық форумда 15 миллион долларға азық-түлік жеткізу туралы келісім жасалып, бірлескен өндірістік логистикалық орталық салынатын болды. Бұл мақсатта Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы шекарада өндірістік сауда логистикалық орталық салу көзделіп отыр. 80 гектар ауданда қойма, өндіріс ғимараттары мен жүк тиеу алаңдары орналасады. Ең жақын өндірушілер Қырғызстандағы Шу облысы мен Қазақстандағы Жамбыл облысының кәсіпорындары мен фермерлік шаруашылықтар. Ал басты тұтынушылары Алматы, Бішкек пен Тараз қалалары. Сауда логистикалық орталықтың басым бағыттары белгіленді. Бұл өндіріс бәсекелестік артықшылықтары бар тауарларды шығару, ауыл шаруашылығы өнімдерін сақтау мен өңдеуге арналған орындарды құру, жеңіл өнеркәсіп саласында кооперациялық өндірісті дамыту, халықаралық тауар өндіру жүйе саласында логистикалық нысандар салу. Дінмұхаммед Әбсаттаров, Қазэкспо Конгресс ұйымдық құрылымы төрағасының орынбасары. Әріптестерімен кездесу үшін Бішкекке Қазақстан экономикасының түрлі салаларында жұмыс істейтін 20 компания өкілі барды. Олар шығаратын тауарлар мен қызмет түрлері қатарында азық-түлік, құрылыс материалдары, медициналық бұйымдар, химиялық өнеркәсіп өнімдері мен сақтандыру консалтингі бар. Бізде Қырғыз тарапыда жұмысқа белсенді кірісуіміз керек деп ойлаймын. Бір экономикалық одақта ынтымақтасудың үлгісін көрсетуіміз қажет. Сонда ешкім бізге бөгет жасай алмайды. Асқар Салынбеков, Дордой қауымдастығының құрметті президенті. Форумның бірінші күнінің қорытындысы бойынша жекеменшік қазақстандық компаниялар Қырғызстанға 15 миллион доллар шамасында өнім жеткізуге келісті. Қазэкспо Конгресс ұлттық компаниясы өкілдерінің айтуынша, іс жүзінде бұл көрсеткіш әлі де артады. Соңғы жылы қос ел арасында сауда айналымы 971 миллион доллар болған. Енді оны 2,5 миллиард долларға дейін жеткізуге мүмкіндік бар. Ал Батыс Қазақстан облысында көктемгі тасқын салдарынан 1,6 миллиард теңге шығын келген. Бұл туралы төтенше жағдайлар жөніндегі аймақтық кеңес отырысында айтылды. Зақымданған 79 үйдің жартысына жуығы жарамсыз деп танылған. Ал жөндеуді талап ететін 31 үй бойынша жалпы мөлшері 47 миллион теңге өтемақы төленеді. 191 бас мал шығыны атымтай жомарттар есебінен өтеліп жатыр. Сонымен қатар облыстық және аудандық маңызы бар автожолдардың қираған 24 учаскесі қалпына келтірілмек. Табиғи апат салдарынан толық жоюға облыстық бюджет резерві жеткіліксіз. Әкімдік қосымша қаржы өздері қаралатынын айтты. Біз мектепті салуға уәде бердік, саламыз. Бірақ жалпы жақсы талдау жасауымыз керек. Қалған материалдық шығындарды және үйлер мен әлеуметтік нысандарды қалпына келтіретін боламыз. Бұл процесс ұзақ жүруі мүмкін, алайда оған түсіністікпен қарап, барлық жұмыс атқарылатын болатынын айтқым келеді. Ғали Есқалиев, Батыс Қазақстан облысының әкімі.
Быйыл республикалық бюджет шығысының жалпы көлемі 18,8 триллион теңге шамасында белгіленді. Былтыр қабылданған бюджет есебінен 2,7 триллион теңгеге көп. Мәжіліс депутаттары нәтижесі көзге көрінбейтін шығынның көп екенін айтуда. Сондай-ақ ұлттық қордан алынатын қаржы сомасы 68%-ға көбейген. Нақтырақ айтсақ, биыл трансферттер 4 триллион 30 миллиард теңгеге жетті. Халық қалаулыларының айтуынша 2016 жылға дейін ұлттық қордан тек 8 миллиард алуға және түзету кезінде өзгеріс 15%-дан аспауы тиіс еді. Осы норма алынғалы үкімет ұлттық қордан қаржы сұрауды әдетке айналдырған. Сондықтан шектеу нормасын енгізуді ұсынды. Дегенмен 2022-2024 жылдарға арналған бюджет туралы заң жобасын мақұлдады. Біз өте маңызды заң жобасын қабылдадық. Бөлінетін қаржы мемлекет басшысының тапсырмасын және жолдауында жарияланған реформаларды жүзеге асыруға бағытталған. Бір ғана мысал, осы өңірлердегі ауыз су, жол, тұрғын үй сияқты мәселелерге бүгінгі бюджетте 476 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражаттың нәтижелі әрі тиімді жұмсалуын қадағалау біздің, яғни депутаттардың басты міндеті. Депутаттар тарапынан бірқатар сын-ескертпелер айтылды. Министрлер соны назарға алып, тиісті қорытынды жасауға тиіс. Ерлан Қошанов, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы. Kurs.kz сайтының мәліметінше доллардың 3 мамырдағы ресми бағамы 1 долларға 446,38 теңге болды, ал 1 евро 472,09 теңге және 1 рубль 6,33 теңге. Алматы қаласы бойынша доллардың сату бағамы 449,05 теңге, сатып алу 445 теңге. Евроның сату бағамы 476, сатып алу 465 теңге. Рубльдің сату бағамы 5,07 теңге, сатып алу 5,04 теңге. Нұрсұлтан қаласы бойынша ақша айырбастау пункттерінде доллардың сату бағамы 449 теңге, сатып алу 446 теңге. Ал евроның сату бағамы 473, сатып алу 465 теңге. Рубльдің сату бағамы 5,63, сатып алу 5,57 теңге. Бүгінгі ақпараттар легі осындай, ертеңгі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.